Так, уақытымыз. Әріптестер, уақытымыз болды. Сабағымызды бастайық. Сәлеметсіздер ме? Тағы да амандасып алайын, қалдарыңыз қалай? Топта енді азғантай ғана адам отырмыз. 13 адам болыппыз, е? Дегенмен де сабағымызды бастайық, әріптестер. Сабағымыздың материалы ауқымды, сондықтан жылдамырақ сөйлеуіме де тура келеді. Назира, сіздің дауысыңыз естілмей тұр. Не айтайын дедіңіз? Микрофоныңызды қосып айтуыңызға болады. Сіз экранға қарап сөйлеп отырғанға бір сұрақ қойып отырма деп отырмын ғой. Жақсы, онда микрофондарыңызды өшіріп қойыңыздар. Әріптестер, бүгін сіздермен біздер жасушалық биология бөлімін қарастырамыз. Өздеріңіз алдындағы вебинарларға қатысып жүрсеңіздер, біз 10-ші, 11-ші, 9-ші сыныптардағы күрделі тақырыптарды қарастырып келеміз. Бұл тақырыптарды әріптестер педагогикалық шеберлік орталығының былтырғы жылы жаңадан ашылған курсы бар. Бұл педагогтардың, яғни биология және жаратылыстану пәні мұғалімдерінің пәндік құзыреттілігін дамыту деген курс бар. Сол курстың ішіндегі материалдарды мен бөліп алып осы вебинарларға беріп отырмын. Өйткені курсқа бар жоғы жылына бір екі топ мұғалім ғана қатысса, ал біздің облысымызда биолог мұғалімдер көп. Сондықтан қиындық тудыратын кейбір тақырыптарды осылай бөліп беріп отырмын. Бүгінгі біздің сабағымызда қарастырылатын оқу мақсаттары 9-ші және 11-ші сыныптардың жасушалық биология бөліміне байланысты болып отыр. 9-ші сыныпта өздеріңіз білетіндей 9-4-2-2 микрофотографияның көмегімен жасушалардың сызықтық ұлғаюын есептеу деген оқу мақсаты бар. Ал 11-ші сыныпта дәл осы оқу мақсаты қайталанып келеді. Микрофотография қолданып жасушалардың негізгі компоненттерін анықтау және сипаттау деген оқу мақсаты, сонымен жасушалардың нақты мөлшерін анықтау деген 11-4-2-2 оқу мақсаттарымыз бар. Осы оқу мақсаттарында қолдануға болатын материалдарды бүгін сіздерге сабақта беремін. Және сабақтың соңында, әріптестер, осы материалды мен сіздерді Zoom чаттарыңызға салып беремін. Бұны сіздер тікелей сабақтарыңызда қолдана аласыздар. Сонымен, әріптестер, енді өздеріңізге мынандай сұрақ. Сабақта осы оқу мақсаттарын қалай қолданып, қалай өткізіп жүрсіздер? Оқушыларға қандай тапсырмалар беріп жүрсіздер? Бір-екі ауыз сөзбен айтып өтсек. Әртестер, осы оқу мақсатын қалай оқытып жүрсіздер? Не қолданасыздар? Тәжірибелік сабақ істей аласыздар ма? Есептеулер беріп. Сұрақтар. Микрофотографияларды пайдаланып, сантиметр жаңағы арқылы өлшеп, соны сүйі жүйесіне формуламен есептеп қолданамыз. Өте тамаша. Онда сүйі жүйесіне ауыстыру бойынша бүгінде біз сіздермен осыны тағда бір нақтылап өтеміз. Мүмкін сіздің сабағыңызға қажетті ақпаратты тауып қалатын шығарсыздар. Тамаша, Гүлнұр Жайлаубековна, жақсы айттыңыз. Негізінен солай жаңағы сабағымыз өту керек еді. Енді 9-ші сыныпта сіздер өздеріңіз осы оқу мақсаты бойынша конвертация, не болмаса SI жүйесіндегі өлшем бірліктерді қалай біріне бірі ауыстыруға келетіндігін білесіздер, е? Бізде биологияда сантиметр, миллиметр, микрометр және нанометр бірліктерін қолданамыз. Осы сантиметрде миллиметрге, микрометрге және нанометрге қалай ауыстыруға болатындығын сіздердің экрандарыңызда тұр, әріптестер. Егер онлайн ауыстырамын десеңіздер, мына экрандағы көрсетіліп тұрған және көкпен боялған www.convertworld.com.ru сайтындағы convertworld.com жаңағы көмекшісін қолдануларыңызға болады. Енді оны айтып қажеті жоқ деп ойлаймын. Мысал үшін сантиметрден миллиметрге ауыстыру үшін біз онға көбейтеміз, миллиметрден микрометрге көбейту ауыстыру үшін мыңға көбейтеміз, және микрометрді нанометрге ауыстыру үшін біз тағы да мыңға көбейтеді екеміз. Ал керісінше, оны айырбастау үшін біз оны мыңға бөлеміз, мыңға бөлеміз және онға бөлеміз. Солай қолданамыз ғой, әріптестер?
Я соны қолданам. Аха, эси жүйесіне ауыстыру, немесе айналдыру. Әртестер, эси жүйесі бұл біздің елімізде сантиметр, микрометр, біздің пәнімізде микрометр, нанометр, миллиметрді қолданамыз. Енді оны басқа елдерде жаңағы фунт деп айтады, жаңағы басқа галлон дейді. Яғни басқа бірліктер қолданылады, е? Дюйм деп қолданып жатады. Сондықтан осы өлшем бірліктерді ауыстыру кезінде эси жүйесіне ауыстыру қосымшасында қолдануларыңызға болады екен. Енді сіздерге тапсырма. Мысал үшін, әртүрлі өлшеу бірліктеріне конвертация жасап көрейік. 0,1 сантиметр, ол 1 миллиметр болады, 1000 микрометр болады, және миллион нанометр болады екен. Енді 14 нанометрді, 160 микрометрді, және 0,1 миллиметрді сантиметрге айландырып көрейік әртестер. Бір-біреуіңіз, бір-біреуін алыңыздар да, айландырып өзгертіп көріңіздер, сіздердің алдыларыңызда мысал тұр. Бірінші нанометрді айландырып көріңіздер. Миллиметрді және микрометрді. Жауаптарыңызды айтып жіберіңіздер. Нанометрді микрометрге айналдырсақ, 0,10 мыңнан 14 болады, е? Аха, жақсы, жауабыңызды есіңізге сақтап алыңыз, қазір тексереміз. Аха, енді миллиметрді айландырып көріңіздер. Осыны миллиметрге айналдырамыз. Я, жауаптарыңызды айтыңыздар, әртестер. Гүлнұр Жайлаубековна ғана емес, басқаларыңызды ауыстырып отырыңыздар, қосылып отырыңыздар. Мен сізге 0,14 жаңа айтып өттіңіз ғой, мыңға бөлеміз деп. Аха. Жақсы, тағы да. Микрометрді ауыстырып көріңіздер. 1,14 мыңға бөлеміз. Жақсы, иә, ол жақсы. Енді микрометр мен миллиметрге ауыстырып көріңіздер. Мына 0,1-ді және 160-ты. 0,1-ді және 160-ты. Мәндерді. 160 микрометріміз неше нанометр болады, неше миллиметр болады, және неше сантиметр болады. 0,1 миллиметріміз неше микрометр, нанометр, және сантиметр болатын ауыстырып көрейік. 10 микрометр. 10 микрометр. Әртестер, бұның аудару жолды жаңағы бірінші слайдта көрсеткөміз, е? Енді өзіміздің айтып көрген нәтижемізді тексеріп көрейік. Сіздердің шығарған мәліметтеріңіз осындай болды ма? Мына баған бізде берілген жоқ, мына баған бос тұрған. Қалғандарын аударып көрдіңіздер, е? Қанша шығып еді? Е, дұрыс шықты. Дұрыс шықты, е? Жақсы. Аха, демек біз... Ау. Сәйкесінше. Жақсы, дұрыс, өте тамаша. Яғни оқушыларыңызға да сіздер олардың сабақты барысында осы тапсырмадан бастауларыңызға болады. Яғни сантиметрге, миллиметрге, одан микрометрге, және нанометрге, немесе керісінше қалай ауыстыру керек екендігін ширату жаттығу ретінде өткізіп жіберулеріңізге болады. Жақсы. Енді тағы да проблемалық сұрақ. Жасуша құрылымының өлшімдерін қалай өлшеуге болады? Әртестер, біздің қолымызда микроскоп және қарапайым сызғыш болса. Сабақтың басында әртесіміз айтып өткен, е? Суреттердегі жасушаны ғана митохондриядан берілет, қазір менде кітап болмай ұмытып тұрмын да, соларды өлшеп шешпенен. Нақты өлшемін одан кейін болған, е. Сызықты ұлғаюын сызғышпен өлшеп аламыз да, оны окулярдың және объективтің ұлғайлылары арқылы өзгерте алады екеміз. Жақсы жауап бердіңіздер.
Сонымен, әртестер, оқушыларға да дәл осындай сұрақ қойуларыңызға болады. Және қарапайым микроскоп арқылы нысананың жалпы ұлғайын қалай есептеуге болады дегенде, жаңағы жалпы ұлғайуын есептеп шығаруына болады. Сіздердің алдыларыңызда микроскоптың құрылымы, бұл окуляр және объектив. Осы окуляр және объективтің ұлғаюларын біз жаңағы қолдана жалпы ұлғаюға әкелеміз. Окулярдың ұлғаюы 10 болғанда, 10 есе үлкен болғанда, объективтің ұлғаюы 4 есе үлкейеді. Окулярдың ұлғаюы 10 есе болған кезде, объективтің жаңағы ұлғаюы 10 есе деген сұрақты да қоюларыңызға болады. Сонда бірінші ұлғаюды, біз жалпы ұлғаюы 40, екіншісі 100, үшіншісі, жазылмай, көрсетілмей тұрады екен. Яғни үшіншісі неше болады? 400. Төртіншісі? 1000 болады. Яғни жалпы ұлғаюымыз осып жаңағы көбейтіп отырады екеміз. 10-ға көбейтіп отырамыз. Объективтің ұлғаюын, окулярдың ұлғаюына көбейтеміз. Демек, 1-0 қосып отырамыз. Жақсы. Енді сызықтық ұлғаюды есептеудің осындай формуласы бар. Сіздерде оқулықта ол беріледі ғой, иә? Сызықтық ұлғаю дегеніміз ем әрпімен белгіленген. Ол магнификацион деп жазылып тұр ағылшыншасы. Сурет мөлшері микросуретте сызықшпен өлшеу. Ол и әрпімен беріледі. Яғни суреттегі объектінің немесе нысанының мөлшері. Ал оның астындағы бөліміндегі а әрпімен белгіленген ол объектінің нақты мөлшері. Яғни актуал реал сиц деп жазылып тұр. Объектінің нақты мөлшері. Енді осыдан егер біз иді табатын болсақ, онда емді аға көбейтеді екеміз әртестер. Осы формуланы қазір естеріңізге сақтап алыңыздар. Келесі тапсырмаларымызда бұл формуланы қолданамыз. Қодаға түсіріп алуларыңызға болады, жазып алуларыңызға болады, немесе естеріңізге сақтап алыңыздар. Бұл сіздердің оқулықтарыңызда бар ой, иә, әріптестер? Бар. Енді төмендегі суретте электронды микроскоптың көмегімен жасушадағы орналасқан органеллының сызбасы көрсетілген. Осы сызбаны, яғни 20,000 есе үлкейтіліп көрсетіліп тұр екен. Біз есептеп көрейік. Диаграммадағы АБ сызығымен көрсетілгендей, органелланың нақты ұзындығын есептеу керек. Ол үшін не істейміз? Әріптестер, қосылып отырайық. Ол үшін біз не істейміз? Өздеріңіз білесіздер, орындап жүрсіздер оны. Жақсы, уақытымыз тығыз, сондықтан мен жылдамырақ айта берейін, біз ол үшін осының алдындағы сызықтық ұлғаюды есептеудің формуласын есімізге түсіреміз. Және аны табу үшін, а дегеніміз объектінің нақты мөлшерін табу үшін, біз не істеуші едік? Иді емға бөлеміз. Объектінің нақты мөлшерін табу үшін беріліп тұрған объектіні біз сызғышпен өлшейміз әріптестер. Яғни, сызғышта мына жерде қандай неше бөлім тұр? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 және мына жағынан 1 мм, мына жағынан 1 мм көрініп тұр, иә? Осы 1 мм-іміз бізге 12 мм-ді береді. Сонда А, яғни объектінің нақты мөлшерін анықтау үшін біз формулада көрсетіп тұрғандай, иді емға бөлеміз. И дегеніміз, әріптестер, суреттегі объектінің мөлшері. Ал ем дегеніміз сызықтық ұлғаюы. Енді осы мәндерді, яғни жаңа біз сызығышпен өлшеген кезде ол 10 бөліктен тұрды, және оң жағында, сол жағында 1-1 мм-ден болды. Сондықтан 102 мм деп жазамыз. 20 есе үлкейтіліп тұрғаннан кейін, біз оны 20-ға бөледі екенбіз. Сондағы біздің шығатын нақты жауабымыз 5,1 микрометр.
Яғни 102 миллиметрді 20 мыңға бөлеміз. 20 мың дегеніміз оның есе ұлғайуы. 102 миллиметріміз 20 мыңға бөлген кезде ол 5,1 микрометр шығады әртестер. Осы формуланы қолданып оқушыларға тапсырмаларыңызды көрсетулеріңізді болады. Орындатуларыңызға болады. Енді төмендегі суретте электронды микроскоп асында өсімдік жасушасының жалпы құрылымы көрсетіліп тұр. Я, мына өсімдік жасушасы электрондық микроскоп арқылы қарап отырмыз. Осы жерден суреттің сызықтық ұлғайуын есептеңіз дейді. Осы суреттің сызықтық ұлғайуын есептеуіміз керек. Ол үшін тағы да біз сіздермен сызықтық ұлғайудың формуласын есімізге түсіреміз. Бұның ішінде біз енді сызықтық ұлғаюды табамыз. Сызықтық ұлғаюды табу үшін емді басында көргімізе жаңағы объектінің мөлшерін нақты мөлшерге қайтеміз бөлуді екенбіз. Ол үшін біз сіздермен тағы да сызғыштың көмегімен санап шығамыз. Қанша екендігін, е? Оны қазір мен енді санап отырмай ақ қояйын. Жаңағы бірінші тапсырмада көрсеттім ғой, қалай санау керек екендігін. Жаңағы сызғышта қанша сантиметр тұрғанын санаймыз да, оны миллиметрге айландырамыз. Сонда әртестер, жаңағы 23 миллиметр дейді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Неге 23 миллиметр болып шықты? Біз төмендегі суретте электронды микроскоп асында өсімдік жасушасының жалпы ұлғаюын құрылымын есептеп отырмыз. Жасушаның құрылымын есептеп отырмыз. Сонда 23 миллиметрді 40-қа бөлдік. Демек, жаңағы 40 нанометр шықты бізден. Оны SI системасы арқылы 23-ті 10-ға көбейтіп алған кезде, 100-ге көбейтіп алған кезде біз 23 мың нанометр алдық. Оны 40-қа бөлген кезде 575 микрометр шықты. Осы формуланы қолдандық. Бұл сіздерге көрсетілген мысал болатын. Енді өзіндік жұмыс оқушыларыңызға, өзіндік жұмысты берулеріңізге болады. Жасушаның электронды микрофотографиясын қарастырасыз. Мұндағы Б нысаны 25 мың есе үлкейтіліп тұр. Міне, Б нысаны, иә? Сіздерге бірінші жасушаның құрылымдық компонент анықтауымыз керек. Б дегеніміз қандай компонент екендігін. Екінші жасушаның құрылымдық компонентін сипаттауымыз керек. Ол оған сипаттама береміз. Одан кейін Б объектісінің сызықтық үлкеюін есептеуіміз керек. Және соңында жасуша вакуолінің сызықтық өлшемдерінің өзгеруін ғылыми мақсатта қалай қолдануға болатындығын түсіндіруіміз керек. Сонда оқушыларға қарапайым сызғышты қолдана отырып, біз осы жасушаның микрофотографиясын қалай есептеуге болатындығының мысалын көрсетеміз. Енді осының ішіндегі асына тоқталамыз. Бірінші тапсырманың асы. Электронды микрофотографияда өсімдік жасушасы көрсетілген. Өйткені вакуолі бар, және ядро жасуша қабырғасына қарай орналасқан. Әртестер, мына жерде бірінші тапсырмада 4 бөлімнен тұратын жаңағы кешенді тапсырма тұр, е? Осы кешенді тапсырманы арғарай сипаттап өтеміз. Сонымен бұл өсімдік жасушасы екендігін анықтадық. Өйткені онда вакуол бар. Екінші В объектісі туралы айту керек болатын сипаттау. Бұл вакуол, секреция шығару, резервтік заттарды сақтау, иондарды жинақтау және тургерге қызмет көрсету функцияларын орындайтын бір мембраналы органоид. Вакуольдің құрамында жасуша шырыны бар. Яғни бұл жердегі жазылып тұрған жауаптар, әртестер, сіздер бұны оқушыларыңызға топқада беруге болады, немесе жеке оқушыларға таратып беруге болады. Оқушыларыңыздан осындай жауап алуларыңыз керек. Екінші, үшінші, бірінші тапсырманың үшінші бөлімі бұл Б объектінің сызықтық ұлғаюын есептеңіз дейді. Яғни сызғыштың көмегімен біз микрофотографияның қанша екендігін өлшеп аламыз. Берілген суреттің ұлғаюы 25 есе, 25 мың есе үлкейтіліп тұр. Енді бұл сұрақтың шешімі қандай болады?
Ол үшін Б органоидының сызғыш пен өлшейміз. Яғни 19 сантиметрді көрсетіп тұр, я, қараңыздар, міне, 19 сантиметрді көрсетіп тұр. Оны біз миллиметрге айландырамыз. Миллиметрге айландырамыз, және оны микрометрге айландырамыз. Сонда заттың сызықтық үлкеюін есептеу үшін объектінің сызықтық өлшемінің суретін үлкейтуіне бөлуіміз керек. Сонда жаңағы сантиметр, миллиметр, микрометр, 190 микрометрді біз жаңағы суреттің ұлғаюының мөлшеріне бөлеміз, сол кезде 7.6 микрометр алады екеміз. Яғни оқушылар бірінші тапсырманың үшінші бөліміне осындай жауап беруі керек. Назигүл Байтемировна, Назигүл Байтемировна, сіздің дауысыңызды естіп жатырмыз. Рахмет. Енді осы тапсырманың төртінші бөлімі өсімдік жасушасындағы вакуольдің сызықтық өлшемдерінің өзгеруін жасушаның жасын анықтауға қолдануға болады. Жас жасушалардағы вакуольдер аз, ал ескі жасушаларда немесе кәрі жасушаларда олар біріктіріліп, жасуша ядросын орталықтан оның мембранасына ығыстырады. Қараңыздар, мембранасына жас жасушаның вакуольдары бір-бірімен бөлік-бөлік тұрады. Ал ересек жасушада вакуольдар бірігіп кетеді де, жаңағы ядроны мембранаға қарай ығыстырады. Осының алдындағы суретті қарайтын болса, әріптестер, міне, бірінші тапсырманың біріншісінде бұл мембрананы, ой, жасушаны анықта деп тұр ғой, қандай ағзаға жататындығын анықта деп тұр. Онда жаңағы вакуольдары бірігіп кеткен, және ядро шетке орналасуына байланысты жаңағы жасушамызды біз өсімдік жасушасы деп анықтағамыз. Яғни, төртінші сұрағында бірінші тапсырманың оқушылар дәл осындай жауап беруі керек. Енді осыған байланысты екінші тапсырма электрондық микрофотографияның кескінін анықтаңыз және сипаттаңыз дейді. Микрофотографиялық кескінді анықтаңыз дейді. Суретте, микросуретте көрсетілген нысанды анықта және оны сипатта дейді. Бұл, әртестер, хлоропласт екен. Хлоропласттар сипаттап береді енді, я, өсімдік жасушасының жасыл пластиттері, фотосинтез оларда жүреді, өйткені олардың құрамында хлорофил бар. Хлоропласт қос мембранамен қоршалған, және желатинді стромамен толтырылған. Қос мембрананың астында тилакоидтар бар. Енді тилакоидқа анықтама беріп жатыр. Яғни, әріптестер, бұл жерде оқушыларыңызға бірінші тапсырманың сұрағын бересіз, ал мынау оқушылардың осындай жауабы болуы керек. Үшінші тапсырмада тағы да сіздерге электронды микрофотография көрсетіліп тұр. Оның ішінде рибосома, электрондық эндоплазмалық тор, митохондрия және ядро көрсетілген. Енді осы әртестер бұл тапсырманы басында ашық тұр. Мына органеллалардың барлығының атын жауып тұстауыңызға болады. Содан кейін әр бір оқушыға не болмаса, үлкен сыныппен де жұмыс істеуге болады, жұптық тапсырмада беруге болады. Әрбір органелланы суреттегі көрсетіліп тұрған берсеңіз, және оған сипаттамасын сұрасаңыз, оқушыларыңыз мынандай жауап беру керек. Бірінші, рибосоманың анықтамасын береді, және оған сипаттамасын айтады. Айжановна, сіздің дауысыңыз естіліп жатыр. Екінші, рибосоманың анықтамасы. Сипаттама, жаңағы анықтамасын берді рибосоманың, одан кейін рибосоманы сипаттады. Ол ақуыздардан тұратындығы эндоплазмалық тормен байланысты немесе цитоплазмада еркін жататындығы, яғни схема арқылы оқушыларыңыз осындай жауап беру керек. Не болмаса, сіз оқушыларыңыздың дұрыс жауабын тексеру үшін осындай мәліметтерді көрсетуіңізге де болады. Үшінші тапсырма эндоплазмалық тор. Эндоплазмалық торды тор екендігін оқушылар анықтау керек, сіз мынан жауап қоясыз. Одан кейін олар эндоплазмалық тордың анықтамасын береді. Эндоплазмалық торға
сипаттама береді. Өйткені біздің бастапқы тапсырмамызда микрофотографиядағы берілген органоидтарды анықта және оған сипаттама бер деген. Бұл жерде эндоплазмалық тордың будур және тегіс түрлерін және оның органелладағы орналасуына байланысты сипаттамасын береді. Үшінші тапсырма оқушыларымыз микрофотографиядан үшінші нысан митохондрияларды анықтауы керек. Митохондрияның анықтамасын береді. Әртестер бұл 11-ші сыныптағы оқу мақсаты е. Осы оқу мақсатына байланысты біз тапсырмаларды беріп отырмыз. Және осы митохондрияның олар сипаттамасын береді. Қандай жаңағы бөлімдерден тұратындығын құрылымы сипаттамасы мен бірге айтып береді. Келесі, осы тапсырманың соңғысы, яғни соңғы органелласы, ол жасуша ядросы. Ядро қос мембраналы, органоид, мембранасына саңылауы бар, құрамы хромосомалар, ядрошық және ядрошырынан тұрады деп, рибосомалар ядрода түзіледі деп, толық жауаптарын беруі керек. Енді ядроның әртестер оқушыларыңыз жаңағы ядроның құрылымын өте жақсы біледі, өйткені олар жаратылыстану пәнінен бастап ядроның құрылымын біледі, сондықтан олар оны сипаттап айтып бере алады деп ойлаймын. Келесі, сонымен әртестер, біз сіздермен жасуша құрамындағы органеллаларды микрофотография арқылы анықтадық. Оқушыларымыз оларған анықтама берді және сипаттамасын берді. Бұны сіздер 11-ші сыныптағы микрофотография арқылы органеллаларды анықтау және оның анықтамасы мен сипаттамасын беру бөлімінде қолдануға болатын материалдар. Сіздердің алдыларыңызда әріптестер жаңағы ұсақ өлшем бірліктер арқылы берілген сызба тұр. Осы сынып, 11-ші сыныптағы білімді өзектендіру үшін біз беріліп тұрған өлшем бірліктерді қандай құрылғымен көре аламыз деп сұрақ қоя аласыздар. Өздеріңіз айтып жеріңіздер, қандай құрылғылармен көрініп тұрған суреттер, ой, жаңағы өлшем бірліктерді көре аламыз. Иә? Yeah. Әртесер? Миллиметр, сантиметр. Иә, оны қалай көре аламыз? Сызғыш арқылы. Яғни, сызғыш болғанда біз оны кәдімгі көзімізбен көре аламыз ба? Сызғышты көзбен көреміз ғой, иә? Яғни, мен де сабақ болып жатыр. Қараңыздар, сонда біз жаңағы миллиметрді көзбен көре алады екеміз, иә? Ай деген көз, иә? Одан кейін 1 миллиметрден бастап біз 10 нанометр, 100 нанометрге дейін, 1 микрометрге дейін жарықтық микроскоппен, яғни өзіміздің қолымызда бар қарапайым микроскоппен көреміз екен. Ал қалған бөлігін, яғни жаңағы жасушаны көзбен көре алса, бұны көзбен көрмейміз. Жарықтық микроскоппен біз жасушаның негізгі ішкі ішіндегі органеллаларды қарастыра аламыз, иә? Ал енді қалғанын біз электрондық микроскоптың көмегімен көреміз. Онда біз вирустарды, протеиндерді, одан кейін барып жаңағы майларды, липидтерді және ұсақ молекулалар мен атомдарға дейін электрондық микроскоптың көмегімен көре алады екенбіз. Сонда біздің жаңағы жасуша органеллаларын, оның ішіндегі құрылымдарды көру үшін негізгі көзіміз жарық микроскоп және электрондық микроскоптарды қолдана аламыз. Әртестер, мына жерде мен қазір бұл видеоны ашсам, сіздерге ол жаңағы көрінбей қалуы мүмкін. Бұл жердегі видео материалдың қазір ашып көрейін, естілем екен.
Естілеме дауысы, әріптесер? Жоқ, естілмейді. Аха, онда жақсы, әріптесер. Бұл жерде жаңағы электрондық микроскоп арқылы нерв жүйесіне, соның ішіндегі адамның беліндегі грыжа дейміз ғой, межпозвоночный грыжа дейміз, омыртқалар арасындағы жұлынның сыртқа қарай шығып, адамның белінің ауырғандығын электрондық микроскоп арқылы қалай емдегендігі туралы ақпарат бар. Оны сілтеме арқылы, мына сілтеме арқылы кейін өздеріңіз оқушыларыңызға көрсете аласыздар. Енді қысқаша сипаттамасы осылай. Енді сонда біз жаңағы электрондық микроскоптың қандай адам затқа көмек көрсететіндігін айтып отырмыз. Сіздердің алдыларыңызда жасушалық құрылымдардың өлшемдерін дәл өлшеу үшін бізге тиісті шкала қажет дейді. Шкала кәдімгі қажет екен. Яғни микроскоптың көмегімен өлшеген күннің өзінде де онда біз жаңағы дайын беріліп тұрған шкалалар арқылы есептейтініміз туралы айтылып тұр. Енді сіздерге, оқушыларыңызға осы тапсырманы арғарай, жаңағы сабақты арғарай жүргізу үшін логикалық мәтін, не болмаса биологиялық диктант беруге болады. Өзіміз оқып көрек шарттестер, заманауи микроскоп окуляры астындағы тұрған сөздерді орнына қойып көрейік. Иә. Объект микрометр шар. Иә. Деп аталатын шкала. Өздеріңіз орындарына қойып жіберіңіздер. Байға есіл айтып қойыңыз. Иә, өздеріңіз қойып оқып жіберіңіздер. Так, заманауи микроскоп окуляры, объект микрометр деп аталатын ішкі торлы шкаламен жабдықталған десек. Одан окуляры микрометрі микроскоп стөлшесіне, окуляры микрометрі микроскоп стөлшесіне орнатылған, оның құрамында миллиметрлік сызғыш бар, 10 және 100 микрометрге бөлінген. Одан кейінгі сөйлемде үшінші сызықтық өлшемдер орындауға мүмкіндік береді деген сөзді қойып отырмын. Сызықтық өлшемдер. Так, окуляр торындағы және микрометр объектісіндегі градациялардың үйлесуі окуляр шкаласы мен үлгілерде сызықтық өлшемдер орындауға мүмкіндік береді дейді, иә? Енді оны әріптестер, мына жерде сіздерге дұрыс жауап беріліп тұрған жоқ. Оның дұрыс жауабын өздеріңіз табасыздар деп ойлаймын. Осында жаңағы диктант арқылы оқушыларыңызға тағы да білімдерін өзектендіріп алуларыңызға мүмкіндік бар. Енді біздің қолымызда жасушаларды өлшеу үшін не бар? Жаңағы диктанттың ішінен де шығады, иә? Объект микрометріндегі шкала бар. Жаңа өздеріңіз көрдіңіздер, жаздыңыздар, е? Одан кейін окуляр микрометріндегі шкала бар. Екі шкала бар екен. Осы шкалаларды қолдана отырып, біз нені білуіміз, окулярлық шкала туралы нені білу керек, әріптестер? Окулярлық шкала дегеніміз микроскоптың тубусындағы орналасқан шкала, окулярлық шкала. Объект микрометріндегі шкала ірірек болады. Бұлардың жаңағы мөлшері 100 есе үлкейтіп көрсетіп тұр, иә? Окулярда тұрақты бөлу шкалалары бар. Олар міне жаңағы сіздердің көз алдыларыңызда көрсетілген. Енді бірінші және екінші сандардағы суреттерде қандай шкалалар көрсетілгенін анықтаңыз. Окулярлық па, әлде объектілік пе? Әртүрлі үлкейту кезінде қандай шкала өзгерісіз қалады?
Бірінші және екінші сандарда суреттерде қандай шкалалар көрсетілген, әртестер? Біріншісінде А-да қайсы? Первое. Окуляр. Окулярлық, екінші объектив. Объектілік, аха. Әр түрлі үлкейту кезінде қандай шкала өзгерсіз қалып отырады? Окулярлық шкала. Окулярлық, жақсы, жақсы. Осындай сұрақтармен оқушыларыңызды да жаңағы өзектендірулеріңізге болады біліміне. Неліктен А және Б суретінде амеба мөлшері әр түрлі болады? Яғни бұл жерде біз окулярлық және объективті үлкейту құралдарын қолданып тұрмыз дейді. Жауап бере аламыз, иә? Неліктен дегенде, амебаның мөлшері неге әртүрлі болып тұрғанын айту үшін. Ал жасуша қандай үлкейту кезінде қарастырылғанда, кезіне қарастырылғанына қарамастан, көз шкаласы тұрақты болып қалады. Өздеріңіз айтыңыздар, иә, және жақсы әртестер. Енді уақытымыз тығыз, окулярлық шкала әрбір үлкейту үшін калибрленуі тиіс дейді. Яғни калибрлеу дегеніміз не? Калибрлеу дегеніміз не? Сіздердің алуларыңызда окулярлық микрометр көрініп тұр, және объективтік микрометр көрініп тұр. Екі бағанда солай орналастырылған. Бұлар 100 есе үлкейту кезінде объект микрометр қаралды. Микрометрдің жалпы ұзындығы 1 миллиметрден тұрады екен. Енді осыны есептеу үшін біз жаңағы объект микрометрінің ұзындығын санап шығуымызға да болады. Осының барлығы 1 миллиметрден тұрады, бұл 1000 нанометрді құрайды. Ал жаңағы окуляр микрометрі осы шкаланы егер санап шығатын болсаңыздар, мынаны, яғни 10-нан санап шықсаңыздар, я, 1, 2, 3 деп, бұл 94 бөлімі бар 1000 микрометрден тұрады екен. Қараңыздар, сонда объект микрометрінде 1 миллиметр, ол 1000 нанометрді береді, ал окуляр жаңағы микрометрінде ол 94 бөлімі бар 1000 нанометрді береді екен. Осы жер түсінікті ме, әртестер? Бұл жерде сіздерге жаңағы миллиметрге қалай жаңағы миллиметрді нанометрге және окуляр микрометрін қалай нанометрге ауыстырғандығымыздың сызбасы көрініп тұр. Егер санап шықсаңыздар, мынау біне 1, 2, 3 деп жоғарғы жағында және төменгі жағында 4 жаңағы мына 4 миллиметр қосылып тұр. Келесі әртестер, демек, бір окулярлық шкала бойынша бөлу 1000-ді 94-ке бөлеміз, ол 10.16 нанометр береді. Бұл үлкейту кезіндегі алынатын мәлімет. Келесі, сонымен жасушаның құрылымдық компоненттерін сызықтық өлшеуге арналған нұсқаулық. Яғни сызықтық өлшеу үшін біз не істеуіміз керек? Бірінші қадам, объект микрометрі микроскоптың астында орналастырыңыз. Объекті, яғни нысанды, микрометрлі микроскоптың астына орналастырыңыз. Екінші, окуляр шкаласын калибрлеңіз дейді, яғни реттеңіз деп тұр. Үшінші қадам, окулярлық шкала бойынша бөлу бағасын есептеңіз. Төртінші қадам, микроскоптың көз шкаласы мен үлгі жасушаның ұзындығын өлшеңіз. Окулярлық жаңағы объектив арқылы өлшеңіз дейді. Бесінші қадам, көз шкаласын бөлу бағанысына сәйкес есептеулер жүргізіңіз дейді. Сонда жаңағы сіздерге бірінші беріліп тұрған суретте бұл окулярлық шкаладағы үлкейту үшін калибрлеуді қалай жүргізу керек екендігі беріледі. Енді осы калибрлеуді жасушаның құрылымдық компоненттерін сызықтық өлшеуге арналған нұсқаулықты қалай оқушыларға беруге болатындығын нұсқаулық түрінде көрсетіп тұр. Енді келесі
тапсырмамызға келетін болсақ, біз микроскоптың окулярлық шкаласымен 100 есе үлкейту кезінде пиаз эпидермисінің жасушасының ұзындығын қалай өлшеуге болатындығын жаңағы көрсетеміз. Әртестер қараңыздар, сіздер окулярлық шкала арқылы пиаз эпидермисінің жасушаларын көріп тұрмыз. Бұл 100 есе үлкейту кезіндегі көрсетілген мәлімет. Кешіріңіздер. Енді арғарай осыны өлшеу үшін. Біз жаңағы сызықтық шкаланы қолдана отырып, санап шығуымызға болады. Бұның өзі бізге 1060 нанометрді береді. Санап шығасыздар, е? Екі бағанамен жабылған шкаласы орташа орналасқан бүкіл ұзындығы бойынша 5 жасуша беріліп тұр. Яғни, мына ерек жақшаның ішіндегі орналасқан жасушаны санап шығамыз. 1 жасуша, 2 жасуша, 3 жасуша, 4 жасуша, және 5 жасуша. 5 жасуша, әртестер, толық орналаспаған, жаңағы 5 жасушаның толық орналасқан көруіміз керек. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. Мына жердегі орналасқан жасуша. Сонда оның 1 жасушаның мына жақта аяғы аяқталмай қалған, ал 1 жасушаның мына жақта басы. Сондықтан біз бұл жерде 5 жасуша деп есептей аламыз. Арғарай, демек, орташа бір ұяшықтың ұзындығы 1060, оны 5-ке бөлеміз, сонда 212 микрометр шығады екен. Әртестер, бұл жерде біз жаңағы микроскоптық окулярдың шкаласын мен көрсетіліп тұрған пиаз эпидермис жасушаларының ұзындығын санап отырмыз, есептеп отырмыз, е? Яғни, окулярдың астындағы тұрған 5 жасушаның орташа ұзындығы 212 нанометр болды. Сонда, бұның жаңағы окулярдың өзі 1060 нанометрді құраса, оның бойындағы орналасқан 5 жасушаға бөлеміз 1060-ты, сонда орташа есеппен 212 нанометр шығады екен. Енді үлкейту кезіндегі заттық микрометрдің бөліктері 4000 есе үлкейтіліп тұр. Объект микрометрі және окулярлық микрометр көрсетіліп тұр сіздерге. Ерек жақшамен бөлінген ұзындық 240 нанометрді көрсетеді. Ерек жақшамен. Яғни басы осы жерден басталады, соңы мына жақта аяқталып тұр. Я, міне, 240 нанометр. Бұл шкала бойынша 90 бөлік. Окулярлық микрометр бойынша 90 бөлікті көрсетіп тұр. Санап шықсаңыздар, 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8 және 9. 90 бөлік. Бұл шкала бойынша 240 нанометр. Яғни біз сіздермен окулярлық микрометр, объект микрометр арқылы жаңағы өлшемдерді 240 нанометр болатын өлшемдерді көріп тұрмыз. Оның екеуінде де жаңағы 400 есе ұлғайту есебінен көрсетіліп тұр. Демек, бірінші бөлім окулярлық шкала бойынша 240-ты 90-ға бөлеміз, 2,167 нанометр. Бұл үлкейту кезінде. Ғы жаңағы 240 нанометрді алғандығымыз. Окулярлық шкала арқылы және объект микрометрі арқылы. Сол окуляр шкаласымен 400 есе ұлғайтылған кезде пиаз эпидермисінің жасушасын есептейміз. Енді бір жасуша. Біз жаңа сіздермен жасушалардың бірнеше жасушаның ұзындығын есептедік. Енді бір жасушаның ұзындығын есептейміз. Біз бұл үлгейту кезінде окулярлық шкаланың әр бөлімі 267 нанометрді құрайтындығын білеміз. Енді санаймыз, шкаламен жабылған жасушаның ұзындығы, яғни шкаланың көлемінде орналасқан бір жасушаның ұзындығы 98 санап шықсаңыздар болады. 1-еу, 2-еу, 3-еу деп 98 бөліктен тұрады. Сол 98, 2,167-ні
98-ге бөлеміз, сонда 262 нанометр алады екенбіз. Сонымен, әртестер, біз сіздермен жаңаға бірнеше жасушаның ұзындығын есептеп көрдік, және бір жасушаның ұзындығын есептеп көрдік. Осыдан келіп, мынандай сұрақ қоюға болады. Бізде пияз жасушасының ұзындығы бойынша екі өлшем бар. Ол нанометр ол жаңағы 212 нанометр және 262 нанометрден тұрады. Осы өлшемдердің қайсысы пияз эпидермисінің жасушаларын ұзындығын дәлірек бағалауға болады. Дәлірек бағалау болып табылады, әртестер. 212 нанометр ме, жоқ әлде 262 нанометр ме? Қайсысы бізге дәл мәліметті береді? Осының, мынау ма? Осы суреттегі ме? Жоқ әлде жаңағы келесі суреттегі ме? Қайсысы деп ойлайсыздар? Бірнеше жасушаның ұзындығын есептеп, оның ортақ есесін тапқандағы ма? Жоқ әлде бір жасушаның ұзындығын есептеп, өлшемін алған қайсысы дәлірек екеуінің? Бір жасушаны есептегенің қайда? Бір жасушаны. Ол біздің бізге барлық жасушалар туралы ортақ есені тауып бере ала ма? Жоқ. Иә. Демек, біз бір жасушаның ұзындығын есептеу арқылы барлық жасушалар туралы мәлімет айта алмаймыз, әртестер. Өйткені ол жаңағы бізге толық мәлімет бермейді. Өйткені бұл бірнеше жасушаның мәні, жаңағы бір жасушаның мәні, ол жас жасуша болуы мүмкін, ересек жасуша болуы мүмкін, ол жаңағы пияздың, өзінің пияшықтың жағдайына да байланысты болуы мүмкін, жас пияшық болуы мүмкін, жаңағы үлкейген пияшық болуы мүмкін. Сондықтан біз бір жасушаның ұзындығы арқылы жалпы жасушалардың ұзындығын жаңағы ортақ есесін таба алмаймыз. Бірнеше жасушалардың ұзындығын өлшеу арқылы ғана жаңағы біз объективті түрде жасушаның ұзындығы туралы айта алады екенбіз. Сонда осы жүргізілген жұмыстардың дұрыс жауабы 212 нанометр, яғни бірнеше жасушаның ортақ есе ұзындығын табу деп аталынады. Келесі микроскоптың окулярлық шкаласын 100 есе үлкейту кезінде пияз эпидермисінің жасушасының енін табуға болады. Біз жаңа, әртестер, сіздермен ұзындығын есептедік, енді енін табуға болады. Дәл сол сияқты жұмыстар жүргізіледі. Бұны жылдамдатып жіберейін. Шкаланың бүкіл ұзындығы бойынша шамамен 13 жасуша орналасқан. Санауларыңызға болады, я, біреу, екеу, үшеу, төртеу деп. Осы демек, орташа бір ұяшықтың ені 1060-ты 13-кі бөлетін болсақ, 81,5 нанометрді құрайды екен. Тағы да бұл жерде айта кететін нәрсе, бір жасушаның енін есептеу арқылы біз барлық жасушалардың ортақ жаңағы ені осындай болады деп айта алмаймыз. Бұл бізге дәл бағалауды бере қоймайды. Микроскоптың сол шкаласымен 400 есе үлкейтілген пияз эпидермисінің жасушалары. Есіңізде болсын, бұл үлкейту кезінде окулярлық шкаланың әр бөлімі 2,167 нанометрді құрайды. Мұнда екі жасуша окулярлық шкала бойынша 62 бөлімнен тұрады. Бұл 2,167-ні 62-ге бөлген кезде 165,5 нанометр аламыз. Сонда екі жасушаны есептейміз, е? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Мына жағында 1 миллиметр, мына жағында 1 миллиметр, сонда 62 миллиметр деп есептейтін болсақ, онда біз оны жаңағы осылай есептей алады екеміз. 62 бөлік миллиметр емес, бөліктен тұрады. Демек, орташа бір ұяшықтың ені 82,8 нанометрден тұрады. Сонда 165,5 нанометрді біз екі жасушаның еніне бөлген кезде оның ортақ есесін аламыз. Екі өлшемді бағалауды салыстыру.
81,5 нанометр бірнеше зашуса өлшімдеріне негізделген орташа мәнді білдіреді. 82,8 нанометр тек бір ұяшықты өлшеу кезінде алынды. Пайдаланылған пияздың мөлшері әр түрлі болуы мүмкін. Үлгілер пияздың әр түрлі өсу кезеңдерінен алынуы мүмкін. Сондықтан, әртестер, біз сіздермен жаңағы пияз жасушаларының өлшемдерін өлшеу барысында ортақ есеппен алынған мәліметтерді қолдануымыз керек. Ол бізге дәлірек мағлұмат береді. Әртестер, менің сіздерге бір сағат көлеміндегі берейін деген материалдарым осы. Сұрақтарыңыз болса? Мхм.